құрметті оқырман, сіздерге біздің кітапханаға жақында түсетін кітаптың анонсын ұсынамыз. Ұсынылып отырған кітап Қасым баспа үйінен басылып шыққан америкалық жазушы Джек Лондонның Мартин Иден атты автобиографиялық романы. 41 жыл өмір сүріп, 44 кітап жазған Джек Лондонның өзіне бір шама ұқсайтын кейіпкерінің бірі осы Мартин Иден. Әсіресе жоқшылықтан, қараңғылықтан қалай шыққаны, соған шыдаған күрескерлік болмысы жазушының өз тағдырымен, табиғатымен үндес. Бұл романда ауқатты отбасынан шыққан білімді қызға сезімі оянған жас жігіттің әйгілі жазушы болу жолы суреттеледі. Тағдырдың жазуымен бұрын араласпаған тым ерекше ортаға түскен Мартин сол әулеттің қызы Руфқа ғашық болып қалады. Алайда Руф өзіне сай бай дәулетті жігітке тұрмысқа шығады. Кейіпкердің сүйгені кеудесінен итеріп, талай қызықтарға кезіксе де, мойымай, табанды еңбекпен көздеген мақсатына жетудегі жетістігі оның күрескерлік болмысын көрсетеді. Жазушының бас кейіпкері арқылы берген ойлары, толғаныстары, күйзелістері тек әдебиетшілерге ғана емес, психологтарға да көп ой салған. Құрметті оқырман, егер сіздерді осы классикалық туынды қызықтыратын болса, біздің кітапхана қорынан алып оқи аласыздар.